Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, қайырлы күн, қадірменді көрермен. Қазспорт арнасының тікелей эфирінде волейбол, бұл әйелдер арасында Қазақстанның 32-ші чемпионаты, 3-ші тур. Элеонора Кушнирева кездесуді бастады. Алия Баткулина ортаға қарай жетті. Карина Денисованың соққысы сондай жойқын болмады. Және қапталдан алғашқы ұпай Қарағанды командасының қыздарында. Бірден өл Элеонора Кушнирева. Допты ойынға қайтадан қосады. Ох, ыңғайсыз, я, бұл жүрде Татьяна Никитина ыңғайсыз қайтарған. Қарағанды қыздары шамболда Марьяна Тимофееваның соққысы әлсіздеу. Қапталмен Ирина Кенжебаеваның соққысын көрдік. Пайп, Наталья Журба, 2-0, Алия Садықованың қолына деген доп аутқа кетті. Қарағанды командасының пайдасына. Кеше Алматыға қарсы өткен кездесуде де Қарағанды бірінші партияда керемет ойнағанын білесіздер. Бірақ екінші партияда Алматының арулары еш жиып жеңіске жеткен болатын. Валерий Чумактың бірінші қарқымен бірінші соққысы өтпегенмен қазір тор үстінде Чумактың мерейі үстем болды. 1-2. Хаджоглу 23 жаста 1,87 м бойының биіктігі тура ортаға қарайш. Анина қайтарды. Толқын комбинациясы. Раставщикова Баткулдина өз орнында. Қапталмен ойнау керек. Валерия Чумак асырып үлгерді. Наиля Нигматуллина. Раставщикова Анастасияның бұл жолы ұрған добы блокқа тиді. Және аутқа кетті. Онда 9. Раставщикова допты ойынға қосады. Баткулдина қапталмен Карина Денисова. Онда 10. О, 24-20. Это эйс Карина Денисова. Однозначно лучшая по набору очков, по эффективности в этой партии. Уж точно. 24-20. Сетпоинт. На сервис есть прием. Кушнирова. Блокаут. 21-24. Команды встречаются третий раз в этом чемпионате. И счет 2-0. Пользу команды ЖТСУ. Ну и самое главное, эти два матча закончились с одинаковым счетом 3-0. Максимум, то, что карагандинки могли набрать в одной партии, это 23 очка. Сейчас пока что 21. 21-24. Сетпоинт второй на приеме. Кенджибаева ошиблась немножко, но это не помешало команде выиграть партию. Этот розыгрыш 25-21. Вот так вот, в принципе, не сказать, что прям спокойно, но самое главное, это ЖТСУ выигрывает партию, выходит вперед со счетом 1-0. Екінші кезең. Алина Алимбекова назарыңызда болған. Қарағанды командасының көшбасшы ойыншыларының бірі. Әсіресе допты ойынға мықты қоса алады. Осыған дейінгі ойындар барысында біз оны көргенбіз. Қарағанды айттық, 8-ші орында плей-офф кезеңіне берілетін орынға қазір бұл ұжым талас жүргізіп жатыр. Анастасия Раставщикова 4-ші аймақтан жақсы шабуыл, 1-0. Қарағанды алғашқы ұпайды еншіледі. Раставщикова, Наталья Журба, Наиля Нигматуллина, Марьяна Тимофеева, Алина Алимбекова және Элеонора Кушнирева Қарағанды командасының құрамы. Қазір Марьяна Тимофеева допты қайтарған. Қапталдан Татьяна Никитинаны қиып тұрып ұрған керемет соққысын көрдік. 1-1. Карина Денисова, Валерия Чумак, Татьяна Никитина, Ирина Кенжебаева, Алия Садықова, Алия Баткулдина. Бұл
Ольга Хаджоглу, Джетсу командасының негізгі құрамындағы ойыншылар. Валерия Чумак, топты ойынға қосқан, өкіншіке қарай Қарағанды командасының ойыншысы қайтара алмады. Бірінші қарқынмен, бірақ өкіншіке қарай қазір Әлия Баткулдина торға тейіп кетті. Оны төреші дереу байқады. Екпінді баса алмай қалды, қайталаудан көрдік. Марьяна Тимофеева аут. 11-8, Валерия Чумак. Никитина 2-де, Кенжебаева 3-де. Карина Денисова пайпта тұр. Ал Арағандыда қазір Наталья Журба 4-ші аймақта. Раставщикова ортада, Алимбекова қапталда. Көрек. Наталья Журба жаңа 4-ші аймақта дегеміз. Сол 4-тен шабулға шыққан. Бірінші қарқымен Ольга Хаджоглу. Әдемі нүктесін қойды бұл шабулдың. 12-8. Қабылдауынан шар болды. Әлияны қараңыздар. Баткулдина әдемі шығарып берді. Алина Алимбекова тосқауылда тойтарақ алмады. Чумак. Найля. Және Наталья Журба 4-ші аймақтан. Блокаут 9-12. Подача. Ошибка и добавлять же нужно. Элеонора, к сожалению, не забила. В ответ Хаджоглу тоже. Наиля Нигматуллина Журба. Мощный удар. Садыкова. Денисова не успеет. А нет, успевает Денисова. И какая же защита от команды ЖДТСУ. Возвращаться. Нигматуллина. И блок. Алдошина зацепила. Карина. Еще раз Журба. Еще раз Садыкова. Ой, Хаджоглу, какой же мяч сейчас забила Ольга своей бывшей команде. Ну, здесь все девушки молодцы в защите. Два раза. Сыграли до конца. Ну и, соответственно, у нас сетпойнт. Татьяна Алдошина на подаче. Таня. Первый раз и сразу же может сейчас завершить эту встречу, однако нет. В сетку попадает Алдошина, и пока что она, как и Сима Агдак, без очков. Ну, вышли-то совсем недавно, поэтому посмотрим, будет ли возможности набрать очки сейчас, в этом розыгрыше и в третьей партии. Баткулдина за спину, Хаджоглу, сложная была передача, поэтому и догонял этот мяч. Баткулдина на Алдошину. И последнее касание. Нет, там была площадка. 25-18. Меньше на 3 балла Караганды набирает, чем в первой партии. Биек асырған болатын Алия жетті. Татьяна Алдошина емес, Карина Денисованың ақырынғана орған добын Қарағанды командасының қыздары қайтара алмады. 1-0. Никитина негізгі құрамға қайтадан кірген. Жаңа Алдошинаға ауыстырған болатын. Ирина Кенжебаева да қазір ойында екен байқап отырмыз. Валерия Чумак, Наталья Журба, Найля Нигматуллина, Марьяна Тимофееваның ұрғанын Чумак қайтарды. Ирина Кенжебаева қазандыққа қарай тастай салды. Мұнда Қарағанды командасының үш ойыншысы бірін-біріне сенді. Және үшеуі де жүгірген жоқ топқа қарай. 2-0 жетісудың пайдасына. Чумак қайтадан. Міне қайталау сәті. Тимофеева, Журба, Раставщикова үшеуі де жүгіргенмен ұмтылғанмен жете алмады. Тимофеева, Марьяна блокаут 1-2. Қарағанды пайдасына. Найля Нигматуллина қазір допты ойынға қосады. Ольга Хаджоглу назарымызда. Орталық тосқауылда ойнайтын волейболшы. Қарағанды командасында ойнаған әріптесімде айтып өтті бағана. Найля Нигматуллина асырған допты қайтарды. Қапталды Татьяна Никитина, бірақ Тимофеева мен Алина Алимбекова қойған. Чумак туда же стоит подать, в шестую. 23-9. Неужели в целой Карагандинской области нет молодых девушек, которые, ну, как минимум, так же играют? Я не поверю. Валерия Чумак. Туда же, в шестую. Еще третий эйс подряд набирает Валерия. Третий эйс подряд. 24-9. Это сетпойнт. Thank you.
Он и матч был. Тимофеева, молодец, Тимофеева постаралась, Баткульдина, но Чумак очень поздно отреагировала, и это 10 очко для карагандинок, 10-24. Аут. Все, все, завершен матч. Житусу одерживает довольно легкую для себя победу, да? 25-21, 25-18 и всего лишь сколько там? 25-10. Житусу одерживает очень важную, очень нужную, в первую очередь, победу. И завтра у них суперматч с Хуанышем. Я 16-0-0-ге жоспарланган, бізде 3-0. Амандықта жолыққан шардақтағай.